Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Жансерік. Сіздермен бүгін мен Free Fire ойынын ойнайтын боламын. Қазіргі видеода мен сіздермен бірге никнеймді ауыстыратын боламын. Сіздер қалай ойлайсыздар, мен никнеймді қалай ауыстырамын? Комментарийға жазып кетіңіздер. Видео басталмай тұрып, осы видеоның астына лайк басып, каналға жазылып, колокольчикті басып кетіңіздер. Қазір ең алдымен мен джекпотта қазір новыйдан шыққан эмоцияны, осыны айналдыратын боламын сіздермен бірге. Бір рет қана айналдырамын. Ал кеттік. Ё-моё, эпо түсті, короче. Болды, достар, қазір мен айналдырмаймын. Ал біз видеоның басты мақсатына оралайық. Мен қазір айтып кеткендей, никнеймді ауыстыратын боламын. Мысалы, мына жерде «Ураган» деп тұр, ал мен қазір бұны ат өзгерткішпен өзгертетін боламын. Мен атымды уже дайындап қойдым, оны қазір сіздер көретін боласыздар. Ал, достар, дәл қазір мен атымды өзгертетін боламын. Кіреміз. Короче, достар, қазір мен енді қоятын боламын. Бағана бір, короче, бір мәселе болып қалды. Міне, короче, осылай қояйын деп жатырмын. Сіздерге қалай, комментарийға жазып кетіңіздер, короче. Ал, достар, жаңа ат құтты болсын! Вот, короче, атым өзгерді: Жансе Ютуб. Короче, енді мен сіздермен бірге Ютубта видео түсіріп жүретін боламын. Ал, достар, мені қолдап кетіңіздер. Осы видеоның астына лайк басыңыз, каналға жазылып кетіңіз, колокольчикті басып кетіңіз. Ал, достар, сіздермен бүгін болған мен, Жансерік. Келесі видео тағы шығады, и ол видеоларда мен ойындарды, короче, осының ішінен ойындар ойнайтын боламын. И, короче, мен мастерге осылай аз қалып тұрмын. Ал, достар, сау болыңыздар.